Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздер бір жегеннен ғашық болатын осындай өте дәмді әрі керемет оңай салаттың рецептісін бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көріңіз, дәміне ғашық боларыңыз сөзсіз. Ең әуелі бізге айсберг қырыққабаттары қажет болады. Бұл қырыққабаттың дәмі басқаларға қарағанда өте ерекше, кез келген салатпен өте үйлесімді әрі өте дәмді. Міндетті түрде осы айсберг капустасын қолданыңыздар. Барлығын қолмен осылай бөлшектерге бөліп шықтым, және де бізге осындай греческий жаңғақ қажет болады. Оны қатты ұсақтамаймыз, қолмен ірі-ірі етіп осылай бөлшектесеңіздер болады. Қатты ұсақтамас үшін осылай қолмен барлығын ұсақтап шықтым. Бұның жарты бөлігін саламыз, кішкене бөлігін алып қаламыз, бетіне сепкенге әсемдік ретінде қолданамыз. Келесі кезекте бізге апельсин қажет болады. Апельсинді осындай бөліктерге бөліп, бірінші сыртын ашып бөлсеңіздер де болады. Мен осылай бірінші бөлшектерге бөліп, содан соң барып сыртын ашыдым. Енді ойлап жатқан боларсыздар, жаңғақ пен апельсин, ананас қалай болады екен дәмі деген сияқты. Мен де басында алғашқыда солай ойлаған болатынмын, оның дәмі қалай болады деген сияқты. Бірақ сіздер бір рет дәмін көрсеңіздер, расымен де ғашық боласыздар. Өте ерекше дәмді болып шығады. 3-4 бөлігін алып қоямыз да, бетіне әсемдегенге қалған бөлігін осылай 2-3 бөлікке бөліп, оны да салатын боламыз. Және де бізге осындай ананас қажет болады. Ананас бізде ұсақталған екен, сол себепті осы ананастың сала салдым. Егер сіздерде үлкен ананас болса, дәл осылай 4 бұрышты формаға кесіп, бөліп саласыздар. Келесі кезекте бізге піскен жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқаның сарыуызын аламыз, сарыуызын қоспаймыз. Бұл салатқа тек қана ақуызын қосамыз. Осылай ақуызын бөліп, оны кішкене ірілеу етіп, әртүрлі етіп кессеңіздер болады. Мен дәл осы видеодағыдай етіп кесіп шықтым. Менде осындай 4 жұмыртқаны қолдандым. Барлығын шамамен өзіңіздің отбасыңызда қанша адам болады, қанша қонақ күтесіз, соған байланысты жасайсыздар. Міне енді жұмыртқаны салдық. Ең соңында дәміне қарай тұз саламыз, және де майонезімізді саламыз. Майонезді құйып, жақсылап араластырасыздар. Міне көрдіңіздер ме, барлығы өте оңай. Бұл жерде тек қана пісіретін. Бізде жұмыртқа ғана, қалған дайын күйде кесіп турап саласыздар. Ең бастысы қонақ күткенде ерекше дәмді, әрі де көп уақытыңызды алмайтын осындай керемет салат болып шығады. Салатты тарелкаға ұсынып, бетіне әсемдік ретінде греческий орех, тағы да ананас салып жібердім, және де апельсинді, және алып қалған апельсин бөліктерін осылай әсемдеп ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады. Сіздерге видео пайдалы болса, менің парақшама тіркеліп, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сіздермен болған ләззат.